достар, қадірлі тыңдармандар. Бүгінгі кеште өздеріңізбен жүздескеніме шын жүректен қуаныштымын. Енді қазақ айтады, ауру айтып келмейді дейді ғой. Сондықтан осы бір індетке байланысты бәріміз қазір бір үй қамақта отырғандай болып отырмыз ғой. Дегенмен әрбір нәрсенің хайырын күткен, әрбір нәрсенің артынан бір жақсылығын күткен қазақтың елдің ұрпағы ретінде осы бір карантиннің өзі шында да бір қадірін кетіріп алған нәрселеріміздің қадірін біліп жоғалтып алған құндылықтарымызды қайтадан табуымызға біршама еш жиып ойлануымызға үлкен бір мүмкіндік сияқты менің ойымша. Сол тұрғыдан алып қарағанда бұл да бір жақсы дүние болған сияқты. Енді осындай бір қысылтаяң кезде қазақта айтады ғой, қарлығаштың қанатымен су сепкендей дейді. Сондай болсын бір ниетімізді білдірейік, елмен жұртпен бірге екенімізді сездірейік деген ниетпен Алатау дәстүрлі өнер театрының басшылығы, оның ішінде Дәлел Зейнешұлы бастап біршама күннен бері біздің әншілер, күйшілер осы тікелей эфирге шығып жүр. Бүгін енді актерлардың алғашқысы болып эфирді менің кезегім келіп тұр екен. Сондықтан да бауыржан момышұлы айтады, тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Мен сіздерге бүгінгі эфирде бір ақыл айтатын ешқандай ойым жоқ. Бірге өткізейік, тек әңгіменің әлқисасы болсын деп осы нәрсені айтып отырмын. Аман болайық, баршамыз үйде болайық. Енді бәрімізге белгілі, биыл Абай атамыздың 175 жылдығы, үлкен мерейтойы, бұйыртса осы карантин бітсе бәрі сол тойды тамашалайды деп, сол тойға атсалысады деп ойлаймын. Енді осы тұрғыда мен әңгіменің әлқисасын Абай Құнанбайұлының 15-ші қара сөзінен бастағанды жөн санап тұрмын. Ақылды адам мен ақылсыз адамның мен білетін белгілі бір парқын көрдім. Әуелде пенде адам болып жаратылғаннан кейін бұл өмірде бір нәрсені қызық көрмей жүре алмайды. Сол қызық көрген нәрсесін іздеген уақыты өміріндегі ең бір тамаша сәті болып ойында қалады. Сонда есті адам орынды нәрсеге қызығып, соған құмартып іздейді дағы күнінде ойласа көңіл, айтса құлағы сүйсінгендей болады. Оған бұл өтіп кеткен өмірдің өкініші де болмайды. Ал енді есер кісі өзінің орнын таба алмай, не болса сол бір баянсыз, бағасыз заттарға қызығып, құмартып, өмірінің ең бір қызықты, қымбатты сәттерін ит қорлықпен өткізіп алады дағы, күнінде өкінгені пайда бермейді. Қызықтың артынан осы жастықтың кезінде қызықтың артынан тағы бір қызық тауып алатын кісімсіп, жастығы тозбастай, мойны босамастай көріп жүріп, бірер қызықтан кейін ақ мойны құрып, буыны қатып, келесі бір жақсылыққа талпынуға қауқары қалмай қалады. Ал үшінші, ол әрбір нәрсеге қызықпақтық. Бұл өзі адамның бойына құмарлық алып келетін нәрсе екен. Әрбір құмарлықтың артында бір дерт тұрады екен. Әрбір құмартқан нәрсесіне жеткен кезде, яки болмаса жетейін деп жүрген кезде адамның бойында бір мастық пайда болады екен. Осы мастық адамның бойында оғатты көп шығарып, ақылдың көзін байлап, түңіректегі қараушылардың көзін ашып, ананы мынаны дегізіп, бойды көп сынатады екен. Сонда есті кісі үлкен есі шықпай, ақылын қолына ұстап, бойын көп сынатпай іздене береді екен. Ал есер кісі болса, ер тоқымы түсіп қалып, бас киімін тастай салып, шапанның етегі атының құйрығын жауып кетіп, екі көзі аспанға қарап, жынды адамша далақтап шаба береді екен. Осыны көрдім. Егер есті кісінің қатарында болғыңыз келсе, күніне бір мәртебе, болмаса аптасына бір рет, тіпті болмаса айына бір рет өзіңнен өзің есеп ал. Алдыңғы есеп алғаннан бергі өміріңді қалай өткізіпсің? Не білімге, не ахиретке,
не дүниеге жарамды қылып өткізіпсің? Жоқ, қалай өтіп кеткенін өзің де білмей қалыппысың дейді. Міне, Абай атамыз айтқан 15-ші қара сөзінде шында да дәл қазір осы карантиннің уақыты сол бір дүзу жолда келе жатырмыз ба, ол дүниелік болсын, ол ақыреттік болсын, бір шама біздің ойлануымызға үлкен пайдасын тигізіп жатқан сияқты. Енді сұраққа артынан тағы да жауап береміз, қатты бір сұрақ жоқ сияқты. Біз енді бұл қазір әңгіменің әлқисасын Абайдан бастадық қой, енді әннің әлқисасын Мұқағали Мақатаевтың сөзіне жазылған ақиық ақын Тұрсынғазы Рахимовтың «Сәби болғым келеді» деген әнін орындап берейін. Қабыл алыңыздар. Sabi bolgum, ana sütü yavrum.
ана сүті аузынан арылмаған. Деген екен. Мен негізі қатып қалған жоқпын ба? Бір жауап беріп қойсаңыздар жақсы болатын еді. Өйткені ауыл жақта кішкене сет нашар. Өзім өзіме айтып отқан жоқпын ба әйтеуір? А, мен жаңа жерде тұрып қалған екенмін ғой. Енді хош, эфиріміз басталып кетті ғой. Мен негізі өзім жаңағы қайда оқыдыңыз, қайда бітірдіңіз, қалай келдіңіз деген сияқты бір сұрақтар болуы мүмкін, соны жалпылама жауап беріп кетейін. Мен негізі мен 2005 жылдан бастап 2012 жылға дейін 3 жыл колледж, 4 жыл академия, Жүргенов атындағы өнер академиясында оқыдым. Колледжде есім Сегізбаев деген ұлы ұстаздан дәріс алдым. Академияда Қазақстан халық әртісі, ұлы тұлға Тұңғышбай аға Жаманқұловтан, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Дария Мәлікқызынан дәріс алдым. Сөйтіп 2012 жылы Мүсірепов театрына келдім. Яғни мені әнші ретінде ғана танитындар, негізі менің бітірген мамандығым актер. Содан театрға 2012-де қадам бастым. Енді жалпы өздеріңіз білесіздер, қазақ театрының тарихы 1926 жылы Қызылорда қаласында 10 қаңтарда туын тігіп шаңырағын көтерген болатын. Енді оған дейін біз қазақ даласын өнерпаздардан кенде болып деп айтсақ қателесеміз ғой. Оны өздеріңіз білесіздер. Сондықтан сол кездегі қазақтың әрбір сайын даласында саф алтындар болды да, сол саф алтындарды бір арнаға тоғыстырып, бір арнаға жинап, кеңес үкіметінің кезінде 1926 жылы Қызылорда қаласына үлкен бір театр құрылды, қазақ театры құрылды. Ол жерде әлемді аузына қаратқан Әміре Қашаубаев, төкпе ақын Иса Байзақов, әзілдің атасы Қалибек Қуанышбаев, Серке Қожамқұлов, тағы кім бар? Бірінші режиссер Жұмат Шанин, енді айта берсек көп, сол кісілердің барлығы осы қазақ театрының көшін бастап бір арнаға тоғысты. Енді менің айтпағым, әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін деген қазақта жақсы сөз бар. Шында да мен өзімді өте бақыттымын деп есептеймін, өйткені мен сол қазақ театрының тарихында аттары алтын әріппен жазылатын осы бір топпен солардың көзін көрмесем де, солардың көзін көрген кісілердің көзін көрдім. Ол біздің Мүсірепов театрының қариялары, көнегөз қарттары болатын. Шамамның келгенінше гастрольде болсын, сол кісілердің жандарында бірге жүруге тырыстым, солардың әңгімелерін естідім. Сонда осы жерде енді болашақ актер боламын деп жүргендер, немесе актер болып жүрген кісілер де болуы мүмкін. Кішігірім бір естелік болсын, өзім білген нәрсемді айта кеткім келіп тұр. Сол кісілер, біздің үлкендеріміз бізді сахнада жүрген кезде, мен 6 жылдай Мүсірепов театрында жұмыс істедім, бізді тәрбиелеп отыратын. Мысалға бір спектакльден кейін бүгін бір көрермен нашар болды, бүгін көрермен шулап отырды десек, ей ол неге сендер көрерменнен көресіңдер, неге өздеріңнен көрмейсіңдер деп. Сонда баяғы бір кімнің Бейбарыс Сұлтан фильмінен өзімізге танылған Жантурин. Жантурин атамыздың бір несін айтатын, оқиғасын айтатын. Ол кезде театрлар ауылдық жерлерге гастрольге көп шығады. Сонда сол бір ауылда жүрген кезде Қозы көрпеш Баян сұлу спектаклінде қодарды ойнайды екен бұл кісі. Сон қодарды ойнап жатқан кезде тура жаңағы қозыны өлтіретін жеріне келген кезде жаңа көріп отырған көрерменнің ішінен ауылдың бір 15 жігіті атып шығып жаңағы қодарды енді қозыны өлтіртпейтін болған ғой былайша айтқан кезде. Содан қуалап жаңағы атамыз айтады дейді, мен рөл ойнамақ түгіл гастрольімде рөлімде жайына қалып солардың қолынан әрең қашып құтылғам деп. Міне сонда бұл көрерменді сенгізу, көрерменге деген актердің ынтасын бізге сол кісілерді сабақ етіп айтып отыратын. Одан кейін Асқар Тоқпанов,
мынау Мәскеу қаласынан ең алғаш жоғары білім алып келген режиссер қазақтың маңдайына біткен. Біз ол кісінің көзін көрген жоқпыз, бірақ көзін көрген кісілер айтатын. Асқар Тоқпановты деген бұл сөзімен ғана емес, ісімен үлгі көрсететін, ісімен сын айтатын кісі дейді. Соның бір дәлелі деп бір әңгіме айтып берген, есімде түсіп тұр. Жамбыл облысында ағамыз режиссер болып па, бас режиссер болып па, директор болып па істейді екен. Сол кезде рахмет я Нұрмұхан Жантөрен. Әшейінде ауыз жаппас той дегенде өлім таппас деп аузымызға түспей қалды ғой. Сол Асқар Тоқпанов режиссер болып жүрген кезде бір актер Жамбыл облысында үйіне қонаққа шақырыпты. Үйіне қонаққа шақырады, содан кейін жаңағы үйдің келіні қазан көтереді, бір шай ішіп алып, ет бұрқырап жеп жатыр. Домбырамен әраз отырған Асыңа да асып кетіп қалды. Бұнда бір ауыз іс қимылымен қатып жатырсыз дейді. Енді қалай болды? Енді қалай болды? Бар ма? Құрметті менің тыңдармандарым, Әсет Ешжан парақшасында тікелей эфирде отырған кісілер Алатау театрының парақшасына кіріңіздер. Мына жақта да біршама кісілер отыр екен. Бұл кісілер мына біріне қайта-қайта қосылып жатыр міне. Дұрыс болды ма? Енді дұрыс болса, сонда сол Асқар Тоқпановтың жаңағы әңгімесін қайта айта кетейін естімеген болсаңыз. Жаңа дастарханға ет келген кезде үйдің иесі кішкентай баласы дастарханға келе берген кезде енді ей күшік ары жүрші деп енді кез келген әке айтып қалады ғой, итеріп жүрген ғой. Сонда жаңағы күшік деген сөз үшін, баласына күшік деген сөз үшін Асқар Тоқпанов орнынан атып тұрып, мен иттің шаңырағында, иттің дастарханынан ас ішіп отыр екенмін ғой деп кетіп қалды. Міне сондай ісімен үлгі болған кісілер өткен біздің тарихымызда. Одан кейін мысалға Серке Қожамқұлов алғаш театрдың іргетасын қалаған, театрдың 50 жылдығында ол кісі еңбек ерін алған. Сол кісіні мен Тұңғышбай ағамыздың өз аузынан естігенбіз. Өте еркек кісі болған дейді да, өте еркек кісі болған. Тіпті сахнада спектакль ойнап жатқан кезде, біз енді мысалы қазірде театрда спектакль ойнап жатсақ, халық қошемет тұрса енді біз оны елемейміз ғой. Көрмеген сияқты боламыз, өйткені біз өзіміздің өмірімізді сүріп жатырмыз сахнада. Сонда жаңа Серке Қожамқұловқа бір сахнасында бір айтқан сөзіне халық шапалақ ұрса, жаңағы бір қадам былай қарай жасап, как будто рольден шыққан сияқты жаңағы еңкейіп рахмет сіздерге дегендей халыққа сөйтіп қойып армен қарай рөлін ойнап кете беретін дейді. Бір күні бір орыстың спектаклін ойнап жатып, спектакль басталғаны бір 10 минуттан кейін ба шығады екен ол кісі. Сонда сахнаның шетінен шығып келе жатып, алдыңғы қатарда отырған Дінмұхамед Қонаевты көріп қалған ғой Серке Қожамқұлов. Сөйтіп көріп қалып, жаңағы сүйреп келе жатқан нәрсесін қоя салып, сәл алдыға келіп, ассалаумағалейкум деймеке деп амандасып қойып, қайтадан алып ары қарай ойнап жатқан орыстың спектаклі ма, сондай еркеліктерін айтып отыратын. Иә, шынында да неге мен бұл әңгімені айтып отырмын? Бүгін актер ретінде алғаш қосылып отырғаннан кейін жалпы менің өзімнің бір намысыма тиетін деп айтсам да бола ма екен, жалпы актер деген қауымға халықтың көзқарасы бұрынғыдан қарағанда орташында бір 90 жылдардан кейін бір басқаша болып кеткен сияқты. Өйткені әзіл-сықақ театрларының келуі әсер етті ме екен? Мен өзім мысалы оқып жүрген кезде мен актермін десем, қазір кішкене қойды ол нәрсені. Күлдірші деген сияқты нәрсе айтады. Мысалы ауылдағы достарым болсын, басқа жерде бір дастарханда отырсақ, күлдірші. Сонда актерді бір сайқымазақпен теңестіретіндей бір жағдайлар болды да бір кездері. Ал енді қазір Аллаға шүкір, актердің деңгейі басқаша болып келе жатыр. Олай болмаса
кезіндегі актерларды сыйлаудың қадір қасиетін мен кітаптан оқыдым, аннан оқыдым. Мысалға Қадыр Мырзалиннің мына бір өлеңінің өзі дәлелді. Тағы қатып қалдық па? Қатып қалдың ба, бармын ба? Бармын ба? Айтып жеріңіздер. Ана поэзиям босқа кетпесін. Сонда Қадыр Мырза айтады, Құдайдың берген мінезін құлыптап ұстап үшін де өшіру керек ол өзін өзік адам болу үшін де Гамлет болып ойнайды, жұқартып жұқа жүйкені, Ягода болып ойнайды өзінен өзі жеркеніп, әр рол өзі бір сабақ, қояды кейде жындетіп, күлкісі келіп тұрса да біреу боп жылау міндеті, өзін де көрген елді де есінен мықтап тандырып, өлетін рол келді ме, өлуге тиіс нандырып, селқостық көрсе бетінен, қояды ел сезіп табанда, адамның бәрі шетінен артист боп кеткен заман ба, бір қатар жұрттың жартысы, қара тер болып жүр босқа, бір басқа адам артисті, ал артист адам бір басқа дейді. Сөйтіп, бірақ өлеңмен актердің жан дүниесін суреттеп кеткен сияқты. Одан кейін енді мына жақта енді қатты бір сұрақ болып жатқан жоқ сияқты, бір сұрақ қойып отыр. Ана мен колледжде оқығанда Мерей Маханов деген бір жігіт бірге оқыған бізбен, өте әзілқой, тауып айтқыш, бір керемет қисынға келетін сұрақтар қойғыш. Сол жаңа мына жақта бір жігіт сондай бір сұрақ қойып отыр екен, сол Мерей досымды еске түсіріп отыр. Біздер, біздер патшадан да паңдармыз. Біздер, біздер біреулерге арманбыз. Барды бар деп, жоқты жоқ деп жасырмай, бақытынан қашып жүрген жандармыз. Біреулердің оғы жоқ боп атарға, біздер жүрміз қатерлі бір сапарда. Жыртығыңды жамап беріп жатса да, ешкім бізді қоса алмай жүр қатарға. Әнеміне бақ қонардай боп тұрат, жалпы мақтап жаны қалмай жатса да, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ. Алдымызда жалт-жұлт етіп отшырақ, әнеміне бақ қонардай боп тұрат, жалпы мақтап жаны қалмай жатса да, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ, ешкім бізді шын түсінген жоқ бірақ деген екен. Содан кейін енді кішкене ақырындап әңгімені өрбітіп жатырмыз ғой. Театрда жүрдік, үлкендерден тәлім алдық, көп тәрбиелендік. Сол театрдан белгілі бір себептермен өзімнің еркіммен кеттім, бір жоспарлармен. Сол кезде сол уақытта әншілікке қарай кішкене қадам басып жүрген кезде де, мына жерде әнші ретінде де тыңдап отырған кісілер бар ғой, сол үшін айта кетейін. Сөйттік те өзіміз енді қазақ деп, қазақ үшін айту осы өнерімізбен болса да бір
Қазақтың қазақтығына үлесі қоссақ екен деп жүрген кезде іздегенге сұраған қамшы ақпараттық тағы қатып қалдық па? Неге бұлай болып жатыр екен, а? Барымыз ба, жоқпыз ба? Қатып қалдың ба тағы да? Айтып жіберіңіздер, мен өзім біле алмаймын, өйткені мен де қатпайды екен. Барым ба? Сонда іздегенге сұраған қамшы ақпараттық порталының директоры Біләл Қуанышұлы деген ағамыз осы қамшы ақпараттық порталының гимнін жазыпты, соны орындайтын әнші іздеп жүр екен. Іздегенге сұраған деп менің алдымнан шыға кетті. Оның әнін менің досым, бауырым, менің музыкалық продюсерім Шықым Жамалбек әнін жазып, Дүр қамшы деген әнмен ән әлеміне алғаш рет қадам бастым. Алшаңдап басады алаштың баласы, өз елі өз жері қалдырған бабасы, бір түйір топырақ, бір тамшы қарасу, қазаққа ғана тән қазақтың даласы. Балақтың биттерін басына қаптатпай, көршінің иттерін есіктен аттатпай, қолына қамшы алып, әлемге жар салып, қазақтар жүреді намысын таптатпай. Жат тілде сөйлейді жарымжан арсыздар, жат тілде мүлгейді жамау бет жансыздар, құлдығын есік алып қамшыдан қорқады тексізден тараған қарабет қансыздар. Біздің ел, біздің жер, біз қожа, біз көсем, бізді көр фәниден жұмақ жер іздесең, сыйласаң қазақты сиясың ортаға, көзіңді ашып жүр, біліп ал білмесең. Астында тұлпары, көгінде сұңқары, алаш деп ұрандар алты жас ұрпағы, сенгені бір Алла, қолында дүр қамшы, боламыз біз ертең әлемнің султаны деген ән жаздық. Ол ән, шүкір...